Ассалаумағалейкум, армысыздар алашелі. Польша Шығыс Европа жазығына орналасқан батыс славян елі. 10 ғасырда өз мемлекетін құрған поляктар 11-15 ғасыр олардың ең күшейген алтын дәуірі болды. Алтын Орданың батысқа жорығы заманында 1241 жылы Бату хан мен Тарқан Сүбетайдың екітімен қолынан поляктар жеңіліп қалады. Кейін Батудың інісі Насруддин Мұхаммед ханның да шабуылына төтеп бере алмайды. Алтын Орданың екі реткі шабуылынан жеңіліп қалса да, үшінші реткі шабуылына сәтті тойтарыс берген Польша корольдығы Европаның алтын қалқаны деген атаққа ие болады. 1569 жылы Польша Литва біріккен мемлекетін құрып, сол заманда Европадағы жер көлемі ең үлкен, халық саны ең көп мемлекетке айналады. Сонымен қоса Польша орта ғасырда Европадағы ең алғаш кемелді болмаса да, демократиялық сипаттағы заң жүйесімен басқарылатын бірегей озық санадағы ел бола білді. 1618 жылдары жер көлемі 1 миллион шаршы квадрат метрден асып, орыс, Беларусь, Литва, мажар және украиндықтар мен басқа да көптеген ұлыстарды өз ішіне алған алып бір республикаға айналды. 17 ғасырда Ресей мен Пруссияның бас көтеруі, Польша ақсүйектерінің ішкі ыдырауы және Украина казактар көтерілісі ел ішінде анархияның орнауына себеп болып, Польшаның мемлекет қуатын әлсір етіп, 18 ғасырда көрші елдердің бөлісіне түсіп, Польша 123 жыл Европа картасынан жоғалып кетеді. Бірінші дүниежүзілік соғыстан кейін өз егемендігін қолға алған Польша, екінші дүниежүзілік соғыс кезінде де Германия мен Ресейдің ортасында қалып, тағы да тәуелсіздігін жоғалтады. 1938 жылдың қазан айынан бастап Гитлер Полик дәлізі туралы мәселені көтеріп, Польшаға территория жайында қысым түсіреді. 1939 жылы 23 тамызда Кеңес одағы мен Германия өзара соқтықпау келісіміне және ықпалдық аумақтарын бөліп алу туралы құпия хаттамаға қол қояды. Келісімнен кейінгі 8 күннен кейін 1939 жылы 1 қыркүйекте Германия Польшаға басып кіріп, дүниежүзілік екінші соғыс басталады. 17 қыркүйекте Германиямен жасалған келісім бойынша Кеңес одағы да 600 мың қолмен Польшаның шығысына басып кіреді. Батысындағы немістерден поляктарға қауіп төнсе де, поляктардың шығысындағы орыстарға деген тарихи өшпенділігі сүйектеріне сіңіп кеткен. Польшаның әйгілі маршалы Эдвард Ридис Амики кейінгі бүкіл польшалықтардың мақалына айналған әйгілі сөзінде: "Біз немістермен бірге болсақ, еркіндігімізден айырыламыз. Ал біз КСРОмен бірге болсақ, ұлттық руханиятымыздан айырыламыз" деген еді. Маршал десе дегенде қолға түскен поляк қоғам қайраткерлерінің Кеңес одағының Польшада коммунизм орнату талаптарына көнбей қойғаны туралы Қанішер Берия 1940 жылы 5 наурызда Сталинге жеткізеді. Өздеріне көнбеген поляктардың ұлт қайраткерлерін Сталин ұлтшыл және революцияға қарсы шығушылар деген атпен өлім жазасы берілу керектігі туралы қарар шығарады. Наурыз айының соңында Катин орманында үлкен орлар қазған КСРО армиясы Польшаның ұлт қайраткерлерінің көзін құртудың дайындау жұмыстарын жасай бастады. Өздерінің өлімінен еш хабары жоқ, өз үйлеріне қайтатын болдық деп ойлаған Польшаның әскери офицерлері мен қоғам қайраткерлері әр күні түнде 200 адамнан көп ұзамай жолығамыз деген үмітпен бір-біріне қош айтысып КСРОның барса келмес жүк көлігіне мініп кетіп отырады. Бұл КСРО мен Польша ортасында орын алған 27500 ұлт қайраткері қырғындалған әйгілі Катин қырғын еді. Бір ел өзінің ұлт қайраткерлерінен айырылса, өздерінің ұлттық сенімі мен санасын, қоғамдық икемділігін қайта құру үшін ұзын жылдар бойы уақыт жұмсауға тура келеді. Сталиннің көздегені де осы еді. Болашақ Польша қоғамының тірегін қалдырмай ұлт қайраткерлерінің көзін құртып, КСРОға қарсы күштерін әлсірету еді. Сталиннің темір тегеурін астында сол жылдары жалпы 150 мың адам өлімге үкім етіліп, 300 мыңнан астам адам сүргінге ұшырайды. 1941 жылы КСРОға басып кірген неміс әскерилері 1943 жылы сәуір айында Катин орманындағы неше 10 мың адамдық мазарды тауып, КСРО қылмысын әлемге жария етеді. Алайда бұл шындық немістердің соғыста жеңілуімен және немістердің лагерлерінің жарыққа шығуына байланысты. Әлемнің Германияға деген сенімі кетіп, КСРОның бұл поляк қайраткерлері
1941 жылы немістер жағынан өлтірілген деген жаласының астында көміліп қалады. Екінші дүниежүзілік соғыс аяқталып, КСРО ықпалындағы Польша коммунистік жүйеге еріп, коммунизм жолын ұстанып, КСРО мен бірлікте Варшава ұйымын құрып, НАТОға қарсы тұрады. Ұзын жылдардан бері Польша ішінде Катин қырғын ауызға алу немесе Катин орманда қаза болған қайраткерлердің ұрпақтары өз әкелерінің өлім уақытын 1940 жылы сәуір айы деп жазу қатаң шектелген еді. Тек қана 1941 жылы қыркүйек айы деп жазу шарт болды. Материалистер, егер шынайы тарих оқулықта болмаса, қабір мен құлыптас болмаса, адамдардың санасынан түбегейлі өшірілсе, қырғыншылықтың шындығы мәңгілікке ұмытылады деп түсінді. Әрине, әлем білмегенімен, өз қайраткерлерінің кімдер жағынан өлтірілгенін польшалықтар жақсы біледі. Польша коммунистері бұл жайлы тіс жармағанымен, халық арасында бұл қырғыншылықтың шындығын тексеру туралы өтініш тоқтаған емес. Тарихты өшіру мен бұрмалауға шебер КСРО өз қылмыстарын ұзын жылдардан бері мойындамай жасырып келсе де, бұл тарихты жасырып қала алған жоқ. Тәңірдің барлығына сенбейтін материалистер бұл қылмысқа қатысты ақпараттың жоғалмай сақталып қалуы, Тәңірдің қалау екенін қайдан білсін. 1991 жылы 23 желтоқсанда өз билігін Ельцинге тапсыратын кезінде, бұл құпия ақпараттарды ашып көрген Горбачев, бұл тарихи қасіреттің шындығын Польшаға жеткізеді. 1992 жылы қазан айында 50 жыл бойы шындығы жасырылып келген құпия құжатты Польша президенті Лех Валенса тапсырып алады. Сталин және оның артынан ерген коммунистер Польшаның ұлттық руханиятын құртып жіберуге тырысса да, Польша халқы өзінің ұлттық рухының мықтылығымен Катин қырғынында қаза болған ұлт қайраткерлерінің ұрпақтары және ізін қуалаған ұландары коммунистерден есеп алатын кейінгі заманның түлегіне айналды. Польша халқы да КСРО ықпалында болғанымен КСРО ыдырағанға дейін қызыл билікпен күресін еш тоқтатпады. 1956 жылы 28 маусымда Позnan қаласында 100 мың адамдық шеру өтіп, қызыл биліктің танкісінің жаныштауымен әскерлерінің күшпен басуында 54 адам өліп, 300 адам тұтқындалады. 1970 жылы желтоқсанда Гданск қаласында тағы да билікке қарсы басталған наразылық қозғалыстың соңы қанды жаныштаумен аяқталады. 1978 жылы 16 қазанда Польшада туылған архиепископ Воетла Рим папасы Иоанн II болып сайланады. Бір жылдан кейін оның туған еліне болған сапары коммунизмнің бұғауындағы халқының ұлттық рухын тағы бір рет серпілтіп тастайды. Бұл сапар коммунистік билігінің атеизмдік насихатының Польшада еш рөл атқара алмағанын аңғартады. Бұған қарсы 1980 жылы зат бағасын өсіріп, салықты жоғарлатып, халықтың еңбек ақысын мұздатып тастаған билік, бүкіл Польша халқының наразылығына ұшырап, Польшадағы әйгілі жұмысшылар ынтымақтастығы одағының билікке қарсы 9 жылдық саяси қозғалысы басталады. 1989 жыл ақпан айында коммунистік билік жұмысшылар ынтымақтастығы одағы және діни бірлестікпен бір үстел алдына келуге мәжбүр болады. 2 айлық келіссөзден кейін жалпы халықтық сайлам өткізуге шарттасады. 1989 жылы 4 маусымда Польша 60 жылдан бергі ең алғашқы демократиялық сайламды өткізеді. Нәтижеде коммунистер жеңіліп, Польша халқы шынайы егемендігі мен билігін өз қолдарына алады. 10 жыл бойы коммунистік жүйемен күресіп, егер олар еркіндіктің есігінен аз ғана саңылау ашса, мен аяғымды тығып есікті ешқашан жаптырмайтын едім деген ешкімнің үш ұйықтаса түсіне кірмейтін әдеттегі электрик Лех Валенса 1991 жылы 16 қаңтарда Польша халқының демократиялық сайлау арқылы сайлап шыққан алғашқы президенті болды. Польша халқы жұмысшылар одақтастығының саяси күрес арқылы коммунистік жүйені аударып тастады және шығыс Европадағы бұрынғы Варшава одағының мүшесі ретінде ең бірінші болып КСРО ықпалынан бөлек шықты. 1999 жылы Польша НАТОға қосылды. 2003 жылы маусым айында референдум өткізген Польша халқы Евроодаққа кіруге шешім қабылдады. Және Евроодаққа ресми түрде 2004 жылы 1 мамырда мүше болды. 2007 жылы 21 желтоқсанда Шенген конвенциясына мүше болып, осылай болашақ саяси бағытын туралаған Польша халқы Европамен біртұтас тұлға болып ұйысса да, Европа валюта құрамына кірмей дербес валюталық жолын ұстанды. Бұл Польшаның экономикалық дамуына кедергі келмеді. Керісінше Греция секілді қарыз дағдарысынан
және 2007 жылғы Европада болып өткен экономикалық дағдарыстан өздерін сақтап қалды. Ең өнімдісі экономикасы тұрақты Польшаға инвесторлардың қызығушылығы артып, әр елден келген қаржыгерлер Польшаның географиялық орнының маңыздылығы, мемлекеттің демократиялық саяси артықшылығы мен экономикасының даму болашағын көзде ұстап, өз қаржыларын салды. Бұл Польшаны 2013 жылдан бері Европадағы Германияны басып озып, даму қарқыны ең тез елге және Европаның 5 үлкен экономикалық шонжарына айналдырады. 2013 жылдан бері Польша қорғаныс өнеркәсібін дамыта түсті. Англиямен бірлесе отырып PL-01 елес танкісін жасап шығарған Польша компаниялары әскери өндірісте Европадағы ең ірі қару өндіретін компаниялар арасында 34-ші орынды иеледі. Айта берсек, әр салада Польшаның әлемді таң қалдырып келе жатқан жетістігі көп. 19 ғасырдағы әйгілі композитор Шопен мен 500 жыл бұрын Николай Коперник секілді математика және астрономия ғалымы шыққан Польша халқының 1905 жылдан әзірге дейін 18 Нобель сыйлығының иегері шықты. Поляктардың басым көп бөлігі Нобель әдебиет сыйлығының иегері. Бұл олардың ұлттық руханиетінің мықтылығынан болса керек. Нобель сыйлығына ие болған химик ғалым Мария Кюри ханым да поляк халқының мақтанышы. 1905 жылы Нобель әдебиет сыйлығына ие болған әйгілі польшалық жазушы Хенрик Шенкович Нобель сыйлығына ие болған кезінде кейбіреулер Польша өлді, арып тозды, құл болды дейді. Бірақ бұл оның өміршеңдік күресі мен жеңісінің дәлелі. Әлемнің көз алдында Польшаның жетістіктерінің маңыздылығы мен оның данышпандығы құрметке ие болған кезде, адамдар Польшаға Галилео секілді жер әлі де айналуда деп таңдана қараған сияқты қарайтын болады деген еді. Иә, жерлері 3 рет бөліске түсіп, 2 рет отаны жоғалып, талай ашты тағдырды басынан өткерсе де, аяқтан тұрып кеткен Польшаға бәріміз таңдана қараймыз. Бұндай ауыр күндерді басынан өткеріп, бүгінгідей жетістікке жету Польша халқының ұлттық рухының биіктігінде және коммунизмнен түбегейлі қол үзуінде. Бүгінде поляктардың бойында коммунизмнің ізі емес, исі де қалмаған. Ал сіз бізбен тағдырлас һәм тағдыры бөлек болған Польша халқымен өз еліміздің ұлттық даму жолын қалай салыстырасыз? Және қандай пікірлеріңіз бар? Каналымызға тіркеліңіз және өз ойыңызды қалдырыңыз. Видеомыз ұнаса барлық әлеуметтік желіде таратыңыз. Каналымызға тіркелушілердің санының көбеюіне көмектесіңіз. Сіздің көмегіңіз біздің арнаның дамуына және пайдалы ақпараттармен ортақтасуға үлкен медет болар еді.